Алматыда өз ұлын өлімшетіп сабады деп айыпталған Мұрат Асқароғлының ісіндегі тәуелсіз сарапшының қорытындысы жоққа шығарылды. Бүгін сот бүлдіршіннің басына 3D технологиясы арқылы зерттеу жүргізген сарапшының тұжырымын іс материалдарына тіркеуден бас тартты. Ол бұған дейін баланың жарақаты жол апатынан болған деп мәлімдеген еді. Алайда прокурор эксперттің сот сарапшылар палатасына мүше еместігін алға тартып, оның қорытындыларын негізсіз деді. Сондай-ақ жан түршігерлік жайттан соң балаға ота жасаған дәрігер де сарапшының қорытындысына күмән келтірді. Себебі нейрохирург тәуелсіз маман ұсынған баланың бас сүйегінің суреттері отаға дейін түсірілгенін айтты. Сразу скажу, по этим снимкам, да, вот по этим снимкам, это до операции снимки. Это до операции снимки, потому что этот костные островки есть. Дәрігер зардап шеккен баланың жарақатының нақты неден болғанын дөп басып айта алмады. Есесіне оның басынан басқа жерінің барлығы сау ет деп мәлімдеді. Сондай-ақ бүгін тергеу кезінде жеткіншекпен жұмыс істеген психологтан да жауап алынды. Маман Кішкентай Мұхаметтің есінде сол күнгі сұмдық еміс-еміс қалғанын айтты. Бүлдіршін психологқа тек өзін қара түсті көлік қақты деп қысқа қайырған. Также он сообщил, что когда его сбила машина, бала оны көлік қаққан соң біреу төсекке жатқызғанын және көзін ашқанда бірінші болып әкесін көргенін жеткізді. Қазіргі уақытта Мұхаммед Асқароғлы басынан өткен жайтқа байланысты ешқандай артық жауап бере алмайды. Бүлдіршіннің ақыл есі әлі дұрыс дамымаған және кішкентайлар барлық жайтты тез ұмытады. А можно малолетнего ребенка подговорить, как грубо говоря, и объяснить ему, как внушить, что скажи вот так, когда тебя вот так. Можно ребенку это внушить просто? Обычно, как я знаю, то, что дети всегда говорят правду. Каждый ребенок находится под влиянием значимого окружения. На него оказывают влияние значимые взрослые. Айта кетейік, өз ұлын өлімге қиды деп айыпталған Мұрат Асқароғлының соты алқабилердің қарауымен өтіп жатқанына жарты жылдан асты. Ал жантүршігерлік жайт былтыр шілдеде орын алған. Шығыс айналма тас жолының бойындағы тал түбінде ес-түссіз жатқан 4 жасар бүлдіршін табылған болатын. Бастапқыда полицейлер баланы көлік қақты деген болжаммен жоқ жүргізушіні ұзақ іздеген еді. Артынша баланың туған әкесінің қолына кісен салынды. Ол ұлын мазамды алғасын ұрдым деп кінәсін мойындаған. Алайда сот басталғанда Асқароғлы алғашқы жауабынан айынып, мұндай іске бармадым деп азарда безер болды.